Жетісу диқандар көктемгі егіс науқанына дайын. Алматы облысының Балқаш ауданындағы күріш өсірумен айналысатын кей шаруашылықтар далалық жұмыстарға кірісіп те кетті. Аудан шаруалары өткен жылы 8250 гектар жерге күріш егіп, әр гектарынан орта есеппен 42 центнерден өнім алған. Егіс алқаптары жылдан жылға ұлғайып келеді. Іле өзенінің жағасындағы шаруашылықтардың жай-күйімен танысып қайтқан тілшіміз Ардақ Айбарұлы баяндасын. Балқаш ауданының Береке ауылындағы бұл шаруашылық негізінен күріш өсірумен айналысады. Арпа, бидай, сүрлемдік жүгері және мал азығы ретінде жоңышқа егеді. Көп жылдық шөп егудің күріш алқаптарына да орасан зор пайдасы бар. Ол арасында жерді демалдырып, тыңайтып, құнарлылығын арттырып алу үшін аса қажет. Былтыр енді 1500 гектар жерге күріш егіп, одан орта есеппен алғанда 40 центнерден күріш алдық. Биыл Сарағаштың Айша бибі шипажайына 15 адам бар демалып қайттық. Енді қазіргі жағдайымыз жақсы. Кішкене алғалы кетпей, ертерек егіп, бір жақсы дәнін алсақ деген ойымыз бар. Мұнда 80 адам жұмыс істейді. Шаруашылық несие рәсімдеп лизингке 25 трактор сатып алған. Механизаторларды ынталандыру үшін күзгі жиын терін кезінде бәйге жарияланып тұрады. Озат механизаторларға бағалы сыйлықтар табыс етіледі. Техникамыз көктемгі егіс науқанына сақадай сай, қажетті жанар жағармайымыз да жеткілікті дейді шаруалар. Мына тракторды осы жасап отыр, көктемді егістікке дайындап, осы бүткіл трактордың запчастарын бәрін салып, жер жыртуға шығатындай. Енді істегеніме осы 3 жылдай болды. Жалақыларымыз әйбет жақсы, жетеді өзімізге. Аудан көлемінде 28320 гектар суармалы алқап бар. Шаруашылықтарына, көктемгі дала жұмыстарына толығымен дайын деп айтуға да болады. Қажетті техникалар, қосалқы бөлшектер бәрі алынып, қажет жанар жағармаймен түгел қамтылып тұр. Балқаш ауданының шаруалары өткен жылы 8250 гектар жерге күріш егіп, одан 34 мың тонна өнім алды. Олар биыл 8500 гектар алқапқа күріш өсірмекші. Қаратал ауданында да осыншама жерге күріш егіледі. Ал облыс бойынша биыл жалпы аумағы 1 миллион гектардай егістік игерілмек. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, хабар 24.